шешеміз қалып қойыпты. Мұны мен не істейміз? Лақтырап ойнасақ ше. Чока екеуміз бөлмеге барып, лақтырып ойнап, прожат тығып келеміз. Жақсы күнім. О! Дезет, Чоко, кемпір қоса қалына көмегіміз қажет секілді. Дайынсың ба, Чоко? Кемпір қоса қалы, біздің қарсал. Ғажайып Руби, келгенің қандай жақсы болды, қиын жағдайға тап болдық. Мұздақ жасайтын құрылғым. Мұздатқыш құрылғы ма? Достар, мұны осы ауылдың тұрғындарына арнап, кемпір қосақ мұздағын жасап берейін деп әкелген едім. Ия, мұздақты жақсы көремін. Білуімше бал мұздақ секілді, бірақ тек жемістерден жасалады. Сары ол банандар, жасыл жүзімдер, көк қара жидектер. Мына қызыл құлпынай ма? Бірақ мәселе сонда. Білесің бе, мұнда тек құлпынай ғана емес. Сондықтан тек құлпынай мұздағын жасай алмайын. Апырай, апырай, ыдыстаға шекей құлпынайлар аяқ астынан үш түгелі жоғалып кетіпті. Қызық, ол қайда жоғалды екен? Қызыл түстерді араластыр. Қызыл, қызыл, бәрі қызыл. Мүмкін емес. Джесси, қой! Джесси, ойын айдайын. Қызылдарды араластыр. Бөліп алсақ қайтеді? Оған көп уақыт кетеді. Мұздақ тез арада дайын болады деп айтқан едім. Қызылдарды араластыр. Ял ол ұмырза, тұтқан алғыңыз келетін білем. Оны әлі қолданым жатырым. Құрылғымның тұтқасын жоғалтып алғаннан соң, амал жоқ Лулы мырзадан сұрап едім. О, ғажайып Руби, сенің көмегің керек. Тез! Джинаның мұздақты дайындауына көмектесу үшін ақылды әрі мұқият болуым керек. Мұздаққа қажетсіз қызыл түстердің барлығын құлпынайлардан бөліп алудың жылдам әрі тиімді жолын табуға тиіспін. Оған қажетті заттардың біразы дөңгелекті шападанымда бар. Бүгін ғалым болып көмекке келемін. Ыдыстағы құлпынайлардың бәрін басқа қызыл заттардан тез бөліп алудың жолын табамын. Ол үшін түрлі тәжірибелер жасауым керек. Халатым мен көзәйнегім көзім мен киімімді жаман нәрселерден сақтайды. Мына жәшігімде тәжірибе жасауға қажетті заттардың бәрі бар. Қолымдағы тақтайшаға тәжірибемнің қорытындысын жазып отыратын боламын. Ауылдағы мейрамхананың ас үйі біздің зертханамыз болады. Қане, енді тәжірибеге кірісейік. Мәссаған! Құлпынайдан басқа заттардың бәрін бөліп алуымыз керек. Мұнда майда жидектер, металл әшекей құлпынайлар және қызыл шарлар бар екен.
Қане тез бөліп алудың әдісін табу үшін тәжірибе жасайық. Чока, тоқта! Бұл жидек емес, қызыл қарашық қой. Біреуін жесең, бір сағат тоқтамай күле бересің. Я, сәлем, ғажайып Руби. Сәлем, Элли. Джесси, сені осында дедім. Сондықтан кіріп, сенімен амандасайын дедім. Джина, өзіңнің уәде еткен мұздағыңды асыға күтіп жүрмін. Оның дәмі өте тәтті болады. Жидектер майда, құлпынайларға қарағанда кішірек екен. Көрдің бе? Ол шын аяқтың тұтқасынан оңай өтеді, ал мынау құлпынайлар тым үлкен. Оларды қалай тез бөліп алуға болады екен? Ойланайық. Аха! Таптым! Қараңдар, мына тор көз құлпынайларды іште қалдырып, жидектерді сыртқа шығарады екен. Майда жидектер бөлінді. Біреуі бітті, екіншісі қалды. Нағыз құлпынай мен әшекей құлпынайлардың көлемі бірдей екен. Оларды қалай бөліп алмақпыз? Бұл металдан жасалған сияқты. Бізге бәлкім магнит көмектесер. Магнит металды жақсы тартады. Көрдің бе? Нағыз құлпынайлар метал емес, сондықтан олар тартылмайды. Бұл шарларға да қатысты, олар шыныдан жасалған. Енді магнит әшекей құлпынайларды тартар мекен. Көрелік. Міне керемет! Іске асты, ғажайып Руби! Мына әшекейлерді Линлин мырзаға қайтарып бергеніміз жөн, ол оны мұздақ мерекесіне дейін іліп қойғысы келген еді. Міне, Линлин мырза, жоғалтқан әшекейлеріңіздің бәрі осында. Рахмет, ғажайып Руби. Оларды әлеміз. Барлығы Джинаның мұздағын асыға күтуде. Бәрінің көңілі түсіп қалатын болдау. Олай босқа қамықпа, қане зертханаға оралайын. Құлпынай мен қызыл шарлар қалды. Көлемі бірдей, тордың көмегі тие қоймас. Ол металдан жасалмаған, магнитті көмектеспейді. Ұятқа қалдық, бәрі бітті. Алаңдама, Джина, бұл мәселені шешеміз. Қане көрейік. Шар құлпынайдан гөрі ауырырақ. Қызық екен. Шар суға батты. Оларды құлпынайлардан қалай бөлу керектігін анықтаған сияқтымын. Тұтқаны бере тұрғаныңыз үшін рахмет, Лулу мырза.
Ha ha ha!